Бізге хабарласып отырған көрерменіз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Мен сұрағым бар еді. Айта алыңыз. Біріншіна, сіздерге қайырлы күн деймін. Күтіп жатқан оразаларыңыз қабыл болсын. Бақия ханымды көріп өте қуанып отырмыз. Өйткені Бақия ханымның жеке әңгімесін кісінің жазбаларын оқып, ақыл кеңестерін көп қалемімізге жаратып жүргендердің біреуі боламын. Менің сіздерге сауалым. Былтыр ораза кезінде де мен емізулі ана едім, үшінші перзентіммен. Одан кейін ораза кейін қарт күндерімді тұтамын деп жүргенде тағы аяғым ауыр болып, міне тағы да босанып отырмын. Түзетілді, кішкентай ғана 40 күндік. Енді осы ораза кезінде тұта алмай отырмын. Сауаптан құр қалмау үшін тағы да қандай амалдар болады деген. Өте жақсы сауал екен, алла разы болсын. Малика ұстаз, енді осыған өзіңіз. Негізінде исламда, шариғатымызда ауырлатудың керек жоқ, негізі рұқсат етілген. Егер негізінде жаңағы ауыз екіқабат кісілерге, бала емізулі әйелдерге ораза ұстамауға рұқсат етілген, егер де дәрігердің сондай бір кеңесі болған болса. Егер де мүлдем ораза ұстауға шама жетпейтін болса, ол кісі сондай ораза ауызы берік адамдарға ауызашар дайындап, сәресін дайындап, олармен жақсы сұхбатта болып, Құран оқып, мешітке барып сабақ үйреніп, немесе қазір мысалы барлық мешіттерде Құран хатымдар жүргізіледі. Уақыт тапса, таңертеңгі уақытта, кешкі уақытта барып, сол Құран хатымға қатысып отырса, кешкі тарауих намаздарын, егер де мүмкіндігі болатын болса, сол тарауих намаздарына қатысса, егер де тіпті ол нәрселерге мүмкіндігі болмаса, үйде отырып, Аллах Тағаланы зікір етсе, осы нәрсе ол кісіге қайырлы болады. Өйткені Рамазан айы бізді бүкіл жамандықтардан тиятын ай болу керек. Ол кісі Рамазанға дейін қандай өзінің кемшілік қателіктері болды, сол қиыншылық қателіктерімен ол кісі Рамазан айында осы бір ай бойында жұмыс істеу керек. Яғни мен осындай тәкаппар едім, немесе бір өсек айтып қоятынмын, осы бір ай бойында мен Алладан дұға етіп сұраймын, осы қасиетімнен арылам деп. Көбірек дұғада, көбірек зікірде болса, ол сауап осы Рамазан айындағы үлкен бір сауаптардың біріне қол жеткізеді деп ойлаймын. Қандай керемет, рахмет үлкен.